Форд компаниясы Мексикада машина құрастыратыны жаңа зауыт саудан бас тартты. Құны 1 миллиард 600 миллион долларлық өнеркәсіп көрші елдің Сан-Луис Потоси қаласында ашылу керек еді. Сарапшылардың айтуынша компания шешіміне Трамптың General Motors-ың осы елде құрастырған көліктерін баж салығынсыз кіргізуін тыю жөндегі ұсынысы түрткі болуы мүмкін. Айта кетсек, өткен айда Форд басшылығы Трамп мырзаның АҚШ экономикасын көтеру бағдарламасына қолдау көрсетуге дайын екенін мәлімдеген. Бірақ Мексикадағы жаңа зауытты салу жоспарын қайта қарау енді кеш екенін айтқан.